Темірауданда еңбегі жанған арулар іскер әйелдер форумы өтті. Форумды облыстық іскер әйелдер қауымдастығы мен аудан әкімдігі ұйымдастырды. Негізгі ой – кәсіпкер әйелдерді қолдау. Осы бағытта қазір ауыл аманаты жобасы іске асып жатыр. Бизнес әліппесін үйренуге бел буғандар мен жобасын ұсынғандарға көмек көрсетіледі. Шара барысында білікті кәсіпкерлер округтерден жиналған 100-ден астам әйелге кеңес берді. Сонымен қатар аудандағы кәсіп иелері мен еңбек адамдары әртүрлі бағытта шеберлік сағаттарын ұйымдастырды. Өздері дайындаған бұйымдарды көрмеге қойды. Кейін аудан әкімінің орынбасары Нұрлы Гүл Көшекбаева іскер әйелдерімізге алғыс айта отырып сәттілік тіледі. Мен Темір ауданының Тасқопа округінен арнайы осы форумға қатысып отырмын. Бұл форум маған өте көп үміт, мотивация берді десем де болады. Алдағы уақытта ауыл аманаты пилотты жобасымен 2,5% ет өнімдерін, яғни ұлттық өнімдерімізді дәріптейтін сол кәсіппен айналысқым келеді. Бұл біздерге, жастарға және де ауыл кәсіпкерлеріне үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Бүгінгі форум өте жоғары деңгейде өтті, маған қатты ұнады. Ұйымдастырушыларға, біздің әкімшілік, оның ішінде ішкі саясат басшыларына барлығына көп-көп рахмет айтқым келеді. Өте жоғары деңгейде өтті. Алдағы уақытта іскер әйелдер қауымдастығы біздің ауданда жалғасын табатын болады. Барлығымыз осы біздің ауданның іскер әйелдерін басын қосып, керемет жобалар ұйымдастыратын боламыз деп ойлаймын. Оған сенімдімін. Бәріне сәттілік тілеймін.